Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне орай Астанада білімді жастар ел болашағы атты зияткерлік танымдық турнир өтті. Оған қаладағы жалпы білім беретін 28 мектептен 300-ден астам оқушы қатысты. Интеллектуалды сайыс үш кезең бойынша өтіп, ең білімді жастар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бұл жарыс енді дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын болады, дейді мамандар. Турниріміздің бүгінгі негізгі мақсаты бүгінгі жас ұрпақтың бойында патриоттық сезім ұялату, елбасының жалпы еңбегін, өмір баянын кеңінен насихаттау. Бұл сайысты біз форматын жаңаша бағытта алып отырмыз. Бұл жерде сұрақ жауапқа және оқушылардың шапшаңдығына ерекше көңіл бөлінеді.